Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында облыс орталындағы жолдарды қалпына келтіруге 138 миллион тенге қаржы бағытталған. Қазір қала көшелерін жөндеу шаруалары қызу жүріп жатыр. Су 808 жауапкершілік шектеулі серіктестігінің қызметкерлері еңбектеніп жатқан көшелердің бірінде тілшіміз болып қайтты. Тұрғындардың айтуынша Шухов көшесіндегі мына жол бөлігі 25 жыл жөндеу көрмеген. Қазір оның 338 метр болатын аумағына орта деңгейдегі жөндеу жүргізілуде. Мұндағылар сенбі бастаған жұмысты сәрсенбі күні аяқтауды жоспарлауда. Бүгінде бүкіл істің 50% орындалған. Қиыршық тас төселіп үстіне асфальт қабаты төселуде. Бұл аумаққа қалалық бюджеттен 15 миллион теңге бөлініпті. Жөндеу жұмыстарына бірнеше техника мен 10 шақты жұмысшы тартылған. Николай Кундель жол жөндеумен 33 жыл айналысады. Машинаны тізгіндеген шебер қыста қала көшелерін қардан арылтса, жаз мезгілінде асфальт төсеуге кірісеміз дейді. Ол арнайы машинаның көмегімен тас жолды тегістеп отырады. Аптаның 6 күні қара жұмыста. Начали дорогу. Жазғы жұмысымыз мамыр айында басталды. Бүгінде қаланың біраз көшелерін жөндедік. Тек толассыз жауған жаңбыр жұмысымызға кедергі келтірді. Ауа райы оң қабақтан атса, бұл жолды ертең толығымен аяқтаймыз. Бұл мекемеде 16 жыл еңбек етемін. Соңғы кезде жаңа технологиялар қолданып жатырмыз. Өткен жылмен салыстырғанда, биыл қала бюджетінен жолдарды қалыпқа келтіруге 2 есе артық қаражат бөлінген. Оның сомасы 138 миллион теңге. Мы вчера закончили улицу Айыртаускую. Кәсіпорын қызметкерлері кеше Айыртау көшесін орташа жөндеуден өткізді. Қазір жол жиектеріне бордюрларды орнату үшін байқауға қатысудамыз. Алдағы күндері Крепостной және Аяған Шажымбаев көшелерін жалғаймыз. Одан кейін жұмысшы кентіне Егемен Қазақстан көшесі жағынан кіретін айналма жолды қалпына келтіреміз. Жалпы биыл қала жолдарын жөндеуге бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында ел қазынасынан 138 миллион теңге қаржы бағытталған. Берік Хасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.